Bismillah, alhamdulillah, вассалату вассаламу аля расулилlah. Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар. Мабдал қыраттың бірінші томы 27-ші дәріс. Ад-дарс ас-саби'у вал-айшруна. Лихьятун сақал ядун юмна, оң қол. Күллу ахадин әр-бір, шафатун улия, үстіңгі ерін, улия. Рахатун уыс, кa'бун, рахат деген манасар. Кa'бун, тобық, синнун, тіс, қадамун, аяқ. Ма қара'a, оқымады. Ма фахима ахадун, жағына фахима түсінді. Ма фахима түсінбеді. Фахима ахадун десек, біреу түсінді. Ма фахима ахадун, ешкім түсінбеді, біреу де түсінбеді. Мирфақун, шынтақ. Ядун юсра, сол қол. Риджлун, аяқ. Нау мысал, қадамун, табан, нау аяқ. Рукбатун, дзе. Ма джа'a ахадун, ешкім келмеді. Джа'a ахадун, біреу келді. Ма джа'a ахадун, ешкім келмеді. Шафатун суфла, астыңғы ерін. Шафатун уля, үстіңгі. Шафатун суфла, астыңғы. Риджлун юмна, он аяқ. Риджлун юсра, сол аяқ. Юсра сол, юмна он. Джафнун а'ла, үстіңгі қабақ. Джафнун асфалу, астыңғы қабақ. Ла та'кул биядикал юсра. Ла та'кул, қараңыздар. Нау а'ла және улия бар. А'ла ертегіндегі сөзге, үстіңгі. Улия әйел тегіндегі сөзге, үстіңгі деген мағынаны беретін сөз. Суфла астыңғы, асфалу астыңғы. Екеуі де астыңғы, бірақ суфла әйел тегіндегі сөзге, ал асфалу ертегіндегі сөзге. Джафнун ертегінде, шафатун әйел тегіндегі сөз. Әйел тегін белгісі мұны тамарбута. Одан бөлек мынаяқта юмна, юмна ол да әйел тегінде, оның ертегінде яминун болады. Риджлун әйел тегіндегі сөз болғандықтан оған юмна қолданылады. Бірақ мынау неліктен әйел тегінде деген сұрақ келеді, сұрақ туындауы мүмкін. Тамарбута жоқ қой. Мәні екі жұптан тұратын денедегі ағза мүшелер әйел тегінде болады. Аяқ екеу болған себепті оның біреуіне де әйел тегін қолданамыз. Мысалы көз, құлақ деген секілді. Оның барлығы әйел тегінде болады, жекеше түрде болса да. Сонымен джафнун асфалу, астыңғы қабақ. Ла та'кул биядикал юсра. Ла та'кул жеме, биядикал юсра, сол қолыңмен. Кул биядикал юмна, оң қолыңмен же. Ликулли ядин мирфақун ва ликулли риджлин рукбатун. Ликулли ядин әрбір қолда шынтақ бар, мирфақун, ва ликулли риджлин әрбір аяқта рукбатун, дзе бар. Ла тухаррик риджлака вақтат дарси. Ла тухаррик, қозғалтпа. Риджлака вақтат дарси, сабақ уақытында аяғында қозғалтпа. Ва ла талтафит яминан ва шималан, оңға солға бұрылма. Ва және оңға солға бұрылма. Лихьяту аби тауилатун, әкемнің сақалы тауилатун, ұзын. Күллікум мучтахидуна, сендердің барлықтарын ынталысыңдар. Хәл қарақта дәрсәкәл еума, бүгін дәрсәкә сабағында. Хәл қарақта оқыдың ба? Ла ма қарақтуху, жоқ, мен оны оқымадым. Хәл фахимтуму дәрсә айюхат таламидату. Хәл фахимтум, түсіндіңдер ме дәрісті, ей оқушылар? Наам фахимнаху джайидан, біз оны жақсы түсіндік, жақсылап түсіндік. Хәл хафизтуму дәрсә, сабақты жаттадыңдар ма? Тум, сендер антум. Хәл хафизта дейтін болсақ, анта сен, ал тум, сендер антум. Ла ма хафизнаху, жоқ, біз жаттамадық. Ма хафизнаху. Лима ма хафизтум, неге ма хафизтум жаттамадыңдар? Хәл фахимтуму дәрсә күллікум, сабақты барлықтарың түсіндіңдер ме? Наам фахимна күллуна, барлығымыз түсіндік. Хәл кәтәптәл еума иля абика мактубан, бүгін иля абика әкіңе хат жаздың ба? Ла ма кәтәпту, жоқ, жазбадым.
فهم الدرس اليوم بعضنا وما فهم بعضنا. Сабақты бүгін кейбіріміз түсінді, ал кейбіріміз түсінбеді. لكل كف راحة. Әрбір алақанда уыс бар. Немесе әрбір қолда алақан бар. Мынада каффунның алақанда деген мағынасы бар, қолда деген де мағынасы бар. Рахатунның алақанда деген мағынасы бар, уыс деген де мағынасы бар. Бұның рахат деген де мағынасы бар. Сол себепті әрбір алақанда уыс бар, немесе әрбір қолда алақан бар. Игсил ядака илал мирфақи. Қолыңды шынтағына дейін жу. Ғасалту риджли илал каъби. Мен аяғымда тобығыма дейін жудым. Тобық. Нақты бірге деген мағынасында, бірақ қосып. Осымен 27-ші дәрісіміз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса комментарийге жазыңыздар. Мынаны арабшаға өздеріңіз аударасыздар. Келесі 28-ші дәрісте кездескенше. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.